Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Суя, және де біз бүгін Emerald Tycoon'ды өтуді жалғастыратын боламыз. Біз бұл серияда жаңа жерді ашып, онда не бар екенінің бәрін көретін боламыз. Ал біз ұзаққа созбай бастайық. Алдыңғы серияда біз джунглидегі какой-то бір саваннаға апаратын жолды ашудан сәл қалған едік. Мен оған ақша подкопить еттім де, анау грибті күшейттім және ол жерге 11 мың изумруд жинадым. Мыңы прокачкаға деген. О, мына жерде жаңа мини ойын. О, банан жинайсың ба сонда? О, банан жинайды екенсің. Керемет. Бұл қызығырақ. Біздің ана братанымызға банан жинап береміз. Керемет. Сонда бұл мини игра редкий сияқты ғой, иә? Жарайды, без проблем. Банандарын жинай береміз. Опана, оңай алынады. Опаны, опаны. Мына жердегі тағы бір бананды аламыз. Банандар көп сияқты бұл ойында. Ал мен қашан тауып аламын сол? Достар, тупо жүресің да, банандар тауып жүресің сенің өзіңнің орангутан братаныңа. Бұл банандар кімдікі екенін білмеймін, мүмкін, таусылып қалған шығар. Или ба, а, ба, ну, орангутанның банандары таусылып, ол барлық нәрсені лақтырып тастаған шығар деймін деп ойлаймын. Себебі олар и так агрессивный, бізді тағы да қуып жіберуі мүмкін. Ал мен ары қарай жалғастырамын іздеуді. Бал, достар, қараңыздар, кейбір банандар мынандай бесеу болып саналады екен да, бірақ олар үшеу береді. Математика. О, достар, мен барлық банандарды жинадым да, маған 2000 изумруд берді. Қазір мен анаған барып, жаңадан ашамыз. Ол биомның аты Месса деп аталатынын естідім. Ал бастайық. Аха, сен алтын қазуға, аттарды үйретуге, бандиттермен шайқасуға аттандың. Жарайды, атта. Давай, 10 000 изумруд саған төлеймін. О, Месса биом. Достар, ең басты нәрсені ұмытып кетіппіз ғой, достар. Ана екі адамнан заттарын алып, біз жаңадан торгиді ашу керекпіз. Месса, сен күте тұрасың деп үміттенемін. Ал мен болсам мына екеуінен заттарын алуға кеттім. Қазір екеуінің заттарын алайық. Мысалы, сенікінің заттарың қайда тұрады, а? Көрейік. Бұл жерде емес, бұл жерде емес. Сенің заттарың болу керек қой, шоколад. Сенің заттарың қане? Жарайды, сен сыйлық бергің келмеген сияқты. Ал сенен ше, қандай сыйлық аламыз? Сен бізге сыйлық сыйладың деп үміттенемін, себебі мен сені өте қымбатқа прокачать еттім. Ой, сен сыйлық береді екенсің, молодец. Әкел. Не мынау? Хө, қолда ұстау да біртүрлі екен. Е, не екенін құдай білсін, бірақ маған бәрібір. Главное, что ол бар болса болды. Мен кеттім, кеттім былайша айтқанда. Қазір барамын да, ана заттарды толтырамын. Опа, ана жерде тұр ғой, міне. Ой, не бұл? О, бұл не тағы? Бұл печенье сияқты. Вау, не мынау? Житель, прикинь, керемет нәрсе сатып алсың. Прямо қымбат нәрсе сатып алсың дегім келеді. Динамит 2000, сатып аламын. Прям мен баймын. Кәне, не болады сонда? Бұл шахтаның қасында пайда болу керек қой, ә? TNT has been added to all mines. TNT барлық шахталарға орнатылды. Керемет. Көрелік. Достар, қараңыздар, сонда бұл TNT не істейді? Басам? Жоқ, бас. О! Қараңыздар, барлық нәрседен бәрін ала аламын. Керемет, удобно, удобно. Хоппана. Ой, қаяқта пайда болдық? Удобно. Тағы сегіз қалды. Оның біреуі бір жерге қою керектігін сенімдімін мен. Қаяққа қойсақ болады бұны? Аристократ, мына осы жерге қоямын ба? А, иә, осы жерге қояды екенмін. Воу, сен Джунгли трофейлерін жасадың. Орангутанмен дос болып, дос болғың келе ме сенің орангутандармен? О, достар, бізге бірдеңе нәрселер айтып жатыр. Опана, тезірек жүгіреміз. Мә, негізі барлық шахталарға жасақ. О, ой, корова, сенде бәрі жақсы ма? Он, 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 он. Біздің машинамыз бар еді, бірақ ол гриппта қалып кетті. Жарайды, ал кеттік. Место 6000. Маған қанша берді? Маған қашан берді? Достар, маған комментарийларға жазып кетіңіздер, 6000 изумруд менің қалтамда қалай пайда болды? Бұл жерде, о, мынау не тағы? О, рельс. Сонда мына жаққа кеттік, кіріп көрейік. Нөл. Вау, достар, қараңыздар, бұл жерде алтын. Менің динамитім бар ма бұл жерде? А, динамитпен бәрін жарғым келеді менің. Динамит, динамит басайық мынаған. О, кеттік. Ан-нан-нан. Уи, ең керемет горка емес, айтарым бар, но бірақ болады. Вау, қараңыздар, сонда бұл жерде алтын өндіресің ба? Вау, достар, қараңыздар, мына жерде 1500-ге бірдеңе құрастыр деп тұр. Жарайды, көрелік. Хотя мына жерде алтын өңдейтін жер шығар, иә? Иә, gold mine. Ой, gold mine. Жарайды, мына жерде алтын өндіретін жер болу керек точно. Иә, иә, бұл жер алтын өндіретін жер. Вау, қандай детализованный, қараңыздаршы, мына жерде алтындар. О, ана жерде, по моему, не болу керек? Вау, қараңыздар, қандай әдемі жер, атмосфера керемет. Респект, респект. Вау, о, мына жерде как раз сундук аламыз. Не деген керемет жерлер! Лава. Опасный мост. Опасный мостта байлап өтеміз. Бұл өте қауіпті болуы мүмкін. Қазір, қазір. О, мына бетіне шықтық. Нормальный, нормальный да. Қорқытатын нәрсе. Қазір мен шахталарында қазып көремін, бірақ менің динамитім қаяқта? Сол арқылы қазғым келеді. Дон, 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 дон. О, мына жерде, а, міне, мына жерде как раз динамит тұр. Бжух. 104-тен бере ма сонда әрқайсысы? Ема, давай, 520-ны ап аламыз. Кеттік, тағы бір нәрсе құрастыру керекпіз. О, қазір, тие тұрыңыздар. 2500-ге күшейтеді екенбіз. Жоқ, маған, о, ат, ат, иә, поводок соны білдіреді. Или, о, horse rancho, аттар ранчосы. Ема, қараңыздар, достар, сіздердің представленияларыңызға әлемдегі ең алғашқы жіпті бірдеңе қылатын адамды қарсы алдырамын. Ал жарайды, ну жарайды, көпке созбай күшейтейік. Ой, қайда күшейту кнопкасы? О, 3000. Horse rancho. О, екінші левел. Өзің жақсы сезініп тұрсың ба? О, бұл жерде аттар. Вау, ей, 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 сендердің бала, о, о, а, а. Алло, брат, саған көмектесейік па? О, лайк басып кетіңіздер осы ат үшін. Опана, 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 бәрін жауамыз. Керемет бұл жерде. Тоқташы. Сендердің араларыңда есектер бар ма? Иә, біраз мулалар бар сияқты. Если что, мулалар не жейді? Давай. Уа! Давай. Хуа! Хуа! Жүгіреміз. Дыгдык, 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 дыгдык. Жарайды, мен атқа ұқсамайды екенмін. Жарайды, достар, бұл жерде басқа ештеңе қызық байқап тұрған жоқпын. Ана жерде шахта. ПВП арена ше? Бұл ең қызықтарының бірі сияқты. О, ПВП арена дейсің. Давай, менің мечім сендерді кромсать етуге дайын. Дайынсыңдар ма? Кімдер? Бандиттер. Келіңдер, сендер келгендеріңе өкінесіңдер. На! На! На, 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 на. На, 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 на. Ойбай, артымнан кім келіп ұрып жатыр? Мынаны қараңыздар. Бұндай жаңа мобтарды көрген бе едіңіздер? На! Өлтіремін мен сендердің бәрілеріңді. На, на. Қырыл. На, өлесің. Достар, бұл жерде керемет ковбойлар жүр екен. О, ковбой. Қалай, ковбой? Сендерді бәріңді өлтіре аламын ба мен, а? Неғып сендер ондай? О, бочкаға кіріп кеттің. Көмектесіңдер. Не өлмей жатсың сен? Ай, мә, мен бочкаға кіріп кетіп жатырмын. На, на. Мына бочканың қасында спавн етеді екен де, олар қанды ішеді екен. На. Өліңдер енді осының қасында. Мә, мен бочкаға кіріп кетіп жатырмын. Жарайды, бұл жерде тағы мобтар бар ма? Шерифтер мен кімдерден басқа? Давай. На, на, сен неғып жай құлайсың жерге? Сен неғып странавсың ба? 99 береді екен, нормально. Қашам мен. Жоқ, қашам, қашам, жоқ. Қаша алмайды екенмін. Жарайды, о, ана жерде мен уже біреуді өлтіріп жатыр. Давай, на. На, ой, мына бочканың қасында пайда болғандар қанды ішеді екен. На, на, на. Микрофонды өшіріп қою. На, на. Өшпейді екен. Жарайды. На, на. Өлтіреміз, бәріңді өлтіреміз. Мен жаңа мобтарды көргім келеді. Басқа мобтар бар ма? О, қараңыздар, достар, мынаны. Давай, өл, разоритель. 990, давай, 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 давай. Өл, өл, өл. Давай, мынау живучий екен, достар. Даже мен екеумізді қолымыздан келмей жатыр. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Миллион давай. Өлді. О! Болды, стоп, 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 стоп. Бұл өліп кетуге болады екен. Ондай не эффективный емес екен, бірақ өлуге нормально екен. О, 1790, нормально. Жаңа нәрсе көбейтек, күшейтек. Нормальный болатын сияқты солай. 5000. Oh my God. Бұл жерде барлық баға 2 есе сияқты, достар. Бұл уже екі серияға созылады. О, 2000. Давай. Давай. О, да. Енді золото өңдейтін шахтамыз екінші уровеньде. Ну, біз аналарға барып, барлық заттарымызды жинап аламыз. Опана, опана. 3000. Керемет. Ана базардан барып бірдеңе сатып алайықшы, а? А, а, а? Давай, 5000. Не бұл сонда, не істейді бұл? Не бұл, печенье? Мен бұл печеньені жеуге дайынмын даже. Давай, әкел. To power. Қараңыздар, ана печеньені жегенде маған мынандай эффекттер берді. Олар уже бітіп қалды. Біз бесполезный нәрсе а? Мәңгілікке не? Достар, қараңыздар, маған мәңгілікке тез жүгіруді берді. Керемет емес пе? Вау! Мәңгілікке. Бұл өте керемет. О, менде еще мына кәмпит бар, нормально. А, мәңгілікке емес екен. Жейді екенсің. На. Жеп қою қиын екен. Бәрін жеу үшін тістей беру керек, тістей беру керек. Жарайды, бұл сәл полезный вещь алдық деп өзімізді успокоить етеміз. Бір жаман нәрсе алдық біз. Жарайды. Мына жерде кіре берісте керемет екен. Жарайды. А, қазір мен қалған нәрселерге подкопить ете беремін. Ну, достар, мен бәрін жинап болдым. Енді қалаған нәрсемізді күшейте аламыз. Прям қалаған нәрсемізді. Мысалы, мына жерде 3000-ға алтын өңдейтін жерді күшейтейік. Қане, қане. 3000-ға күшейттік. Тағы да күшейте алады екенбіз. 5000-ға. Вау, уж 4-ші левел болды. Кән, сен бізге бірдеңе бересің ба? Сен алтын жуады екенсің. Давай, затыңды алайық сенің. 623 бердің. Қайда? А, 7000 керек екен ғой тағы. Ё-моё. Жарайды. Мына жерде 5000 керек. Мен тағы да жинауым керек сияқты ғой. Жарайды, достар, оған дейін аренаға кіріп келуді ұсынамын. Кеттік. Опана, опана, опана. Ал аренаға кіргенді таймлапстан көретін боласыздар. Ұзақ уақыт шайқаспадым, бірақ достойный шайқастым деп ойлаймын. Бұл уақытта біраз уақыт подкопить етіп қойған шығар. Давай кеттік. Опа-на, қанша түсті екен? Дун-ду-ду-дун. 900. Керемет, өте керемет. 2900. Достар, мен сіздерге сәл жинап 7500-ге жеткізуге ұсынамын. Ал ол уақытта мен болсам қашан подкопить етіп жинап аламын, соған ақшамыз жетеді, ары қарай жалғастырамын. Достар, срочное подключение. Бұл жерде не бар екен? Мини-игра. Не істейсің? А, қорғайсың ба? Өлтіремін. Бері кел. Жоқ, бұл менің алтыным. Кет, кет. Бері кет. Босап керек сияқты. Мына бандиттер біздің алтындарымызды ұрлап кетпекші. Менікі бұл. Жарайды, кел, қалғандарын құтқарайық. Тағы бар ма? Қайда, қайда, тағы, тағы, тағы. Жоқ қой тағы, а? Жоқ, жоқ. Қайда тағы? Жарайды, қалғандарын тапқан соң жалғастырам. А, түсінікті болды, достар. Мыналарды шахтаға апару керек екен. Кеттім. Ой, үзіліп қалды. Үзілді. Қаяққа апарамыз біз бұны? Жігіт, вагонетка артынан. Давай. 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 Давай, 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 давай. Қызық екен өте. Давай, бол. Артынан осы жерге әкелу керек иә сені. Давай. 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 Саған ба, брат? Саған ба? Ойбай, бір тісің алтын ғой. Ой, ой. Мына жерге ма? Иә, осы жерге сияқты. Давай, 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 давай. Или шахтаға ма? Using the lead. Жарайды, қашан бітірем, сосын жалғастырам. Болды, сен қал. Опа, на, достар, мына жаққа әкелу керек екен. Мына жап-жасыл болып тұрған жерге. Давай, вагонетка. Дым, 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 дым. Тағы қайда? Мынаның ішінде емес па? Бандиттердің логовосын көрейік, кеттік. Қайда ол? А, мына жер екен, мына тұр екен. Жүргеңдер, бандиттер. Біздің алтынды ұрламайсыңдар. Өліңдер. Давай. Бері кел, вагонетка. Давай, кеттік артынан. Жайлап, қашан жеткіземін, сосын жалғастырамын. Достар, міне почти екіншісін жеткізіп қалдым. Давай. Бері кел. Давай, все. Все. Екіншісі. Енді үшіншісін табу керек. Қайдасың? Кәне, шахтаның ішін көрейікші. Шахта. Ұрлап жатқан жоқсыңдар ма, бұл жерде емес па? Жоқ, бұл жерде емес екен. Қаяқтасыңдар? 98 алтын. Кеттік. Қаяқта тағы біреу болуы мүмкін? Сен білмейсің ба? Брат, сен білмейсің ба? Жарайды. Білмейді екен ол да. Бандиттердің логовосында тағы біреу бар деді. Кактус түсті. Қайдасыңдар? Бандиттер. Қайдасыңдар, бандиттер? О, қараңыздар. Темір жол. Керемет. Кәне, үшіншісі. Жарайды, үшіншісін қашан табамын, сол кезде жалғастырамын. Достар, үшіншісін таптым. Бұл жерде де бандиттер бар. Өліңдер. Сендерді өлім айтмаған емеспін. Қанша беретіні қызық болып тұр маған. Мына, мына. Мына. Мародер. Мына бандит. Все, енді аламыз. Давай, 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 артымнан жүр. Байла. Давай. Қанша уақыт жүру керекпіз? Давай, бол, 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 бол. Суып кетті. Давай, жүр, кеттік. Достар, менің каналыма лайк басып, арнама тіркеліп кетсеңіздер, бұл маған ең үлкен қолдау болар еді. Артында жүру қиын екен бұны. Жолмен жүрші, жолмен. Жолмен, жолмен, жолмен жүрші. Молодец. Егер бізде бұл ұзаққа созылып кетсе ренжімеңіздер, бірақ келесі серияға жалғастыруымыз керек ау деймін. Себебі бұл өте ұзақ серия болып жатыр. Давай, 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 давай. Қазір незеритовый броня аламыз. Мен бұны сезіп тұрмын, бұдан көп беру керек, себебі мен өте қатты қиналдым. Давай. Ого, 5000. Норм. Қайтамыз. 10 000. Бізде енді 10 000 бар, ойлаңыздаршы, достар. Әкел. 7500. Бізде незеритовый заттар бар, незеритовый броня бар. Қараңыздаршы, мен незеритовый броняда қалай әдемі көрінемін. Жарайды. Енді, достар, біздің бітіретін кезіміз келді. Келесі серияда біз Emerald Bear қалған нәрселерді күшейтіп, место биомын күшейтіп аяқтаймыз. Ал мен сіздерге сау бол демеймін. Келесі кездескенше деймін. Пока.